Ырғызға негізгі қордан тәулігіне шамамен 1000 текше метр су жіберіледі. Бұл аздық етіп тұр. Жаз басталса, ауылдықтар ауыз судан қиналады. Күнделікті тұтынудан өзге бақша мен құрылыс жұмыстарына пайдалану үшін насос орнатып алғандар бар. Салдары өзгелерге тиеді. Ауыл шетіне жетпей қысымы аз суды кезекке тұрып тасып алуға тура келеді. Бірнеше жылға созылған қиындық биыл түбегейлі шешілетін болды. Аудан орталығына су құбыры тартылып жатыр. Жұмыс қызу, күзде ырғыздықтар ауыз су тапшылығынан арылатын болды. Айырғызыл су қоры Ақши елді мекенде орналасқан аудан орталығы мен Аманкөл, Құтайгөл ауылдарына ауыз су осы станциядан тартылады. 45 жыл бұрын орнатылған құбырлар әр жерден тесіліп, қысым азайды. Су ағысының баяулайтыны да содан. Қазір Ақши мен Ырғыз ауылы аралығында 9 шақырымнан аса су құбыры ауыстырылып жатыр. Жұмыстың басым бөлігі атқарылды. Ар жақтан ауыр техникасы мен жер қазу экскаватор дейді, сол қасып келе жатыр бері қарай. Мына жақтан насосная станция дейді ғой, сол насосная станциядан бері қарай қасып келе жатыр. Осы уақытқа дейін уже 9 километрдің 8 километр қазылып қойды. 1 километрде екі жақтан екеуі қасып келе жатыр. Трубаларды артынша тастап отырмыз осы жерде. Ескі шойын құбырлар тот басып шірей бастаған, жеңіл жөндеуге шыдас бермейді. Сондықтан темір тұрба орнына 200 диаметрлік пластик құбыр орнатылуда. Жаңасын ұзақ пайдалануға болады. Тот баспағандықтан су дәмбі де кермек тартпайды. Арасы сапалы бекітілсе, қиындықта болмайды дейді мамандар. Негізгі магистраль 3 метр тереңдікке қазылып, құбыр орнату жұмыстары аяқталуға жақын. Ырғыз ауылының су құбыры желілерін қайта жарақтану жұмыстары ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша іске асып жатыр. Негізінен бұл бағдарлама бойынша негізгі осы жобаның құны 320 миллион болып табылады. Бүгінгі күні жұмыс жасап жатқан мердігер Дәнеке жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Негізі жалпы су құбырының ұзындығы 13 шақырымды құрайды. Соның ішінде 9-6 шақырымы магистралды су құбыры және 3-2 шақырымы ауылішілік су құбыры болып табылады. Негізі Ырғыз ауылы мен Ақши елді мекенінің аралығы 18 шақырым. 9 шақырым құбыр 10 жыл бұрын пластикалық тұрбаға ауыстырылды. Қалған жерлерді жөндеу осы жылға бұйырған. Құрылыс монтаж жұмысы аяқталса, Ырғыз ауылының әр үйіне ауыз су кіретін болады. Ол күндерде алыс емес. Әлия Таласова, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.